Атырау облыстық перинаталды орталықта болған оқыс оқиға шиеленісіп барады. Орталық дәрігерлер мен емделушілер арасындағы жағдайдың ушыққаны сонша 31 дәрігер жұмыстан кету жөнінде өтініш жазды. Естеріңізде болса, 30 қыркүйекте аталған орталықта тірі туған шақалақты тоңазытқыш камерасына салып, үсіріп өлтіру дерегі тіркелген. Бұл халық арасында қызу талқыланып жатыр. Қазір дәрігерлер негізгі жұмыстарын істеудің орнына тергеушілерге жауап беру мен емделушілердің наразылықтарын тыңдап жатқандықтан жұмыстан шығамыз деп арыз жазуымыздың бірақ қана себебі бар. Бақ ақпараттары антикоррупциялық комитеттің жаңағы Астанада болған брифингінен кейін халық арасында дәрігерлер жайында жақсы ақпарат беріліп жатқан жоқ. Мен 17 жыл осы перинатальдық орталықта жұмыс жасағанда убийца деген атақты бірінші рет естіп тұрмыз. Бірақ та іште қазір әйелдер жағынан, әйелдердің қасында жүкті әйелдер, партнерлар жағынан біздерге психологиялық атака деуге болады, қысым. Бүгін Атырауға денсаулық сақтау министрлігінен жұмыс тобы келіп, болған жағдайды тексеруге кірісті. Сондай-ақ облыстық перинаталды орталыққа көрші облыстардан мамандар шақырылды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы кәсіподақ ұйымдары мен жергілікті билік орталық жұмысына нұқсан келтірмеу үшін барлық шараларды қолға алған. Біз бұл жағдайды назарда ұстайтын боламыз.